Салон, ресторан, кафе, гостиница, офис, клиника һәм одан басқа да үйіңізге ажайып көрініс беретін Кушма кесерін ұсыныс етеміз. Бұл өзгеше реңдегі эксклюзив варианттағы декоративный есеріміздің бірі. Есігіміздің штапиклері премиум штапик, ал наличниклері болса KZTON вариантта істенген, ал декоры болса өздерінің арнаулы қаліптерінде қойылады, һәм арасында қолөнері де бар. Ал есігіміздің коронасы болса, сіздің имаратыңыздың есігін биік етіп, һәм де сұлу етіп көрсетіп тұрады. Есет өтеміз, бұл есігімізді тек қана осы реңде емес, осы жерде көрсетілген 360 реңнің қалеген біреуінен таңдап алып сетсеңіз болады. Есіктеріміз туралы бипул консультация алу үшін комментарияға плюс белгісін қалдырып кетің.